14 маусымнан бастап, қазақстандықтар 2006 жылы шыққан банкноттарда мерзімсіз айырбастай алады. Қазақстан Республикасы Ұлттық банкі бұл ескі банкноттарда қабылдауға дайын. Бұл шара халықтан келіп түскен арыз шағымдарға байланысты жүргізіліп жатыр. Тиісінше, сіз 5 саусақ бейнеленген 500 мың, 2000, 5000 және 10000 теңгелік банкноттарды банкке тапсырып, орнына жаңаларын ала аласыз. Айта кеткен жөн, ескі банкноттар тек Ұлттық банктің филиалдарында алмастырылады. В случае выпуска новой банкноты. Мысалы, 1000 теңгенің жаңа банкноты шықты дейік. Ондай жағдайда бір жыл көлемінде аталған банкноттың ескі нұсқасы айналымда болады. Яғни, жаңасы да ескісі де қатар қолданылады. Содан соң ескі банкнот айналымнан алып тасталады. Мұндай жағдайда сіз 3 жыл ішінде Ұлттық банкке келіп оны айырбастай аласыз.